Астана уақыты бойынша жексенбінің таңында қазақстандық боксшы Жәнібек Әлімханұлы Лос-Анджелесте өзінің екінші деңгейлі WBO Global және аймақтық WBC Continental Americas чемпиондық белбеулерін қорғау үшін рингке шықты. Қазақстандықтың қарсыласы канадалық Стюарт Макклеллан есімді боксшы болатын. Жәнібек бұл қарсыласты сезінген де жоқ. Алғашқы 4 раунд бойы өзінің үстемдігін көрсеткен ол 5-ші раундта қарсыласын бірнеше рет нокдаунға жіберіп, нәтижесінде кездесу тоқтатылды. Осылайша Жәнібек кезекті кездесуін техникалық нокаутпен ұтып отыр. Әрине, бұл айтарлықтай жетістік. Кездесу басталмастан бұрын Жәнібекті әбден келемеждеген боксшының ақыры осылай болды. Кездесу соңында Жәнібек өзіне қолдау көрсеткендерге алғысын аямады. Жеңістеріңіз құтты болсын, қазақ елі. Бұл тек қана менің жеңісім емес, елдің жеңісі. Енді бұл жерде рингке жалғыз шыққанымен бұндай жекпе-жектерге біз командамен дайындалдық. Мені маған көп көмек көрсеткен команда. Команданың ішінде Бади Магертқа, Егіс Климасқа және де осы жекпе-жекке дайындаған спарринг партнерларға үлкен алғысымды айтқым келеді. Мына жарысты ұйымдастырып отқан Топ Рейкке, Бобарумға және осы жекпе-жекке шығуымызға, жаттығуымызға үлкен көмегін көрсеткен Дулат Тасекеев мырзаға рахмет айтамын. Бұнымен тоқта қалмаймыз, әлі шындаламыз, қазақ стилін шындаймыз. Алда үлкен жекпе-жектер күтіңіздер. Бұл жекпе-жек не берді? Әрине, бірінші ретте тәжірибе, сосын рейтингтік ұпай. Әлімханұлы осы жеңісінің арқасында BoxRec сайтының рейтингінде бір саты жоғарылады. Ол енді орта салмақтағы боксшылар арасында 63-ші сатыға көтерілді. Яғни бұрынғы орыннан бір саты жоғарылады. Бұл салмақ нағыз бәсекелестігі жоғары дивизион болып саналады. Оның үстіне Жәнібек енді ұйымдар бойынша да рейтингтерде көтерілетіндігі анық. Бұл дивизионда Әлімханұлдан бөлек Геннадий Головкин бар. Ол 2-ші сатыда тұр. Ал Қанат Ислам болса 32-ші орында. Жалпы орта салмақта әлем бойынша бұл рейтингте 1580 боксшылар бар екен. Бірінші орында WBC франчайз және WBA супер салмақтарындағы әлем чемпионы мексикалық Сауль Альварес тұр. Үшінші орында американдық Дэниел Джейкобс орналасуда. Бейне материал ұнаған болса лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Әрқашан спорт әлемінде тек жеңістермен жолығайық.